Маңғыстау облысы Ақтау қаласындағы 9-шы, 14-шы және 15-шы шағын аудандарындағы теңіз жағалауындағы сауда-саттық жасап келген кәсіпкерлер орындарын 1 сәуірге дейін босатуы тиіс. Қала әкімдігі осылай деп ескерту жасады. Оған себеп тұрғындардың қауіпсіздігі мен заңсыз кәсіпкерлік. Егер талап орындалмаған жағдайда заң аясында тиісті шаралар қабылданып, айыппұл салынбақ. Ал кәсіпкерлер тығырықтан шығар жолда таппай әлек. Жағалауға келушілердің пікірі қандай? Өңірдегі әріптесім толықтырсын. Теңіз жағалауындағы азын-аулақ саудасымен күнелтіп отырған кәсіпкерлердің бірі Айжан Құттыбаева. Кәсіппен айналысып жүргеніне 8 жыл болыпты. Алғашында Ақбота саябағында тәтті мақта мен сусындар сатқан, кейін табыс көзі азайған соң 14-А шағын аудандағы теңіз жағалауына барған. 2 жылдан бері осы жерде. Қазір табысының жақсы екенін жасырмады. Табыс көзін көріп тұрмын, жасап тұрмын. Біріне босат деді, енді босат десе босатамыз о. Үй баспанамызды жауып отыр кредитімізді. Бір пенсия. Мен мысалы екінші топ мүгедекпін. Сағат 11-лерде бастаймыз. Кеште түнде 4-те кетеміз. Кетпеудің амалын жасау керек жалпы. Осы жерде тиын-тебен тауып отқаннан кейін, кредиттеріміз жауып отқаннан кейін кім кеткісі келеді нанын? Нанын жеп отырып қой. Біз біреуден алақан жайып отқан жоқпыз. Неге тұрмасқа маған? Неге мүгедектер қолдап осылар тұрсын, осылар тиын-тебенін, таңертеңнен кешке дейін еңбек қылып жүр ғой, балашаға деп ешкім былай түзу көзбен қарамайды. Ақтаулықтардың жалға берілетін машиналар, ойын автоматтары мен дүңгіршектерге көзқарасы қалай екен? Бұл тақырыпқа қатысты көпшіліктің пікірі екіге бөлінді. Бірі керек емес екенін айтса, енді бірі бұл жағалаудың сәні дейді. Кешке серуендеп жүргенде кішкене ыңғайсыз тұрады ол. Себебі енді жүріп келе жатқанда может соғып кетуі мүмкін, сондай бір не істеп қаласың ғой. Мен тап болдым, я осында мынандай бір көліктерде осындай соғысып, кішкене соғысып, кішкене қорқып кеткен баламен жүргенде. Балама зақым тиіп қала ма деп. Теңіздің жағасында осы машина болғаны, мынау неше түрлі заттар бар ғой. Болған жақсы. Мына бутиктердің, мына кафелердің болған жақсы. Теңіз жағасында Құдайға шүкір барлығы бар. Барлық жағдай жасалған. Мен деген тамақ сыртына нетіп отырған контейнерлерге мен қарсымын. Балалардың ойнағанына қарсы емесім, себебі бала мен келесің мына жерге. Баласыз қалай? Ауасы жақсы. Тек бала тамақ пісірулеріне қарсымын. Кәсіпкерлерге жағалауды босату жөнінде ескерту беру барлық талаптарды зерделеп отырып жасалған. Жазбашада, ауызшада хабарлама беріліпті. Кәсіпкерлер аумақты босатуы тиіс дейді әкімдіктегілер. Себебі олардың жұмысына наразылық білдіріп, шағым түсіргендер саны көбейіп кеткен. Бұларға баламалы ұсыныс ретінде 4-ші ашығын ауданда Ақбота саябағы және де базарлармен отырған меморандум арқылы отырған базарларға сауда нүктелеріне тұруға ұсыныс жасадық. Қазір біздер уақыт беріп отырмыз. Сол уақыт аралығында өздерінің тарапынан өздерінің күшімен босатуға жет. Босатылмаған жағдайда Ақтау қалалық әкімдігі жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесе аталған мүліктерді тәркілеу басталады, яғни айып тұрағына қарай өздеріміз заңнамасына сәйкес қамау жұмыстарын жүргіземіз. Жабу жанағандай. Тұрғындар тарапынан арыз шағым өте көп. Тұрғындар тарапынан және де 103 номеріне көп қоңырау шалған сайын жаңа аталған учаске жауапты полиция қызметкерлері де барып тұрады ол жерлерге. Шағым көп. Қазір аталмыш шағын аудандағы теңіз жағалауында 50-ден аса кәсіпкер бар. Мамандардың айтуынша, олар тіпті заңсыз сауда жасап отыр. Егер меморандум арқылы берілген аумаққа көшсе, тегін 3 ай қызметтерін жасай алады. Жасұлан Мұхан, Мұқағали Нұрдәулет, арнайы ТДК 42 үшін Маңғыстау облысынан.